Сыныстыр 10 сынып оқушылары бүгін енді геометриядан жаңа оқу жылының алғашқы сабағы планиметрияның негізгі ұғымдары деді. Енді осы жерде біз планиметрия деген нәрсеге назар аударсақ, бұл өзіміздің қазақша айтқан кезде жазықтықтағы геометрия. Енді біз жазықтықтағы геометрияны 7 сынып, 8 сынып, 9 сыныптарда оқыдық. Нүктеден сәуле, бұрыш түзу дегендерді. Соның негізгі ұғымдарын енді қайталап бір еске түсіріп жібереді екенбіз. Сабағымыздың негізгі мақсаты планиметрияның негізгі ұғымдарын еске түсіре отырып есептер шығару. Өткен сабақтар бойынша білімдеріңізді бекемдеп алу. Енді мына жерде оқулықтарыңыздың алғашқы бетінде сол планиметрияның негізгі аксиомалары, теоремалары беріліп тұрыпты. Осыны жақсылап жаттап еске сақтап, көкейге тоқып алыңыздар. Өйткені кейінгі сабақтарда осының барлығы керек болады. Ары қарай. Енді жаттығуларға бірден көшейік. Мен бұл жерде енді шығарған шығарам, шығармағанына қандай да бір нұсқаулықтар беріп кетуге тырысып отырамын. Өйткені бәрін мен шығарып жіберсем, сіздерге не қалады? Бірінші. Қос-қостан алғанда оң қиылысу нүктесі болатындай 5 түзуді кескіндеңіз дейді. Енді менің есіме келіп отырған 5 түзу мінекі мынандай болып тұр. Оң қиылысу нүктесі болу керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Және бізде 5 түзу болу керек. 1, 2, 3, 4, 5. Және қос-қостан алғанда деп тұр. Қос-қостан бұлар қиылысып тұру керек. Мына біреуінің өзі қалған төртеуімен қиылысып тұр деген сөз. Мына біреуісі де қалған төртеуімен қиылысып тұр. Сол сияқты барлығы. Енді сіздердің ойларыңызға қандай нұсқасы келеді? Мүмкіндігінше ортақтасуға, бір-бірлеріңізбен ортақтасуға тырысыңыздар. Келесі түзудің бойында 3, 4, 5 нүкте және N нүкте болған кезде дейді, төбелері осы нүкте болатындай неше кесінді бар болатынын анықтаймыз. Алдымен түзуді салып алайық. Енді осы жерден мына жерде 5-ке дейін деп тұр. Мен енді 6 нүкте белгілеуге тырысайын. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Және әр нүктенің аты жөнін жазып қояйын. A, B, S, D, E, F деген фамилияларын беріп қояйын. Енді енді осының біз жеке-жеке кесінділерді төбелері осы нүкте болатын кесінділер деп тұр ғой. Бірінші A кесіндісін жазаламыз. A кесіндісі, A кесіндісі, A кесіндісі және де сол сияқты A F кесіндісі. Мен бұлардың бәрін жазайын. A, B, A, S, A, D, A, E, A, F. Дәл сол сияқты келесі B нүктесінен де B, S, B, D, B, E, B, F деген кесінділерді сызуға болады, бізде алуға болады. Сонымен B, S, B, D, B, E, және B, F. Онда келесі енді С, Д, С, Е, С, Ф. Содан кейін Д, Е, так, Д, Е, дән және Д, Ф. Ең соңында Е, Ф деген кесінді екен. Енді қарап отырғандарыңыздай, соңынан бері қарай санасақ 1, 2, 3, 4, 5. Яғни бұлардың қосындысы міндетті 3, 6, 10, 5. Барлығы 15 кесінде шығып тұрыпты. Менде 6 нүктеден. Енді қараңыздар. Бізге N нүкте дейді. N-нің қанша екенін білмейміз. Ол 100 шығар. Мен осының бәрін өстіп сызып отырмаймын ғой. Ендіше оған сіздер қазір ойлап отырсыздар, 100 болатын болса, ондай болса 100 нүкте берілді. Мен 99 қосылған 98 қосылған 97 өз қосып келіп қосылған 1 дейміз, сонымен жауабын тауып аламын дейсі деді. Бұлайда жауабын тауып алуға болады әрине. Енді бұдан да қысқаша бір жолы бар екен.
berilgen nükte kança nükte? Mesela bizde jana 6 nükteni belgiledik qoy. 6'ga 1 osa 6'dan 1 de azaytadı ekenbiz da 2'ge bölüdük ekenbiz. Endi mana köbeytek 5 30 o 2'ge bölsəniz 15. Bu yerdən 15 çıxdı mı? Çıxdı. Demek osunu n-ga baylanıstı osu formulanı. N n minus 1 және бөлінген 2 деп жазып қояды екенбіз. Енді ары қарай 4 нүктелерді қанша кесінді болатынын өздеріңіз тауып шығыңыздар. Түзудің бойында ABC, CD сантиметр болатындай тізбектелген 3 кесінді болады. AB және CD кесінділерінің орта нүктелерін арақашықтығын табуымыз керек екен. Енді берілгені бойынша түзуімізді салып алайық. Содан кейін әріптерді. Енді қараңыздар. Мен осы берілген реті күйінше қоя салдым. Енді әлдегімде мынандай бір идея тууы мүмкін. CD менде сантиметр болса болды ғой. Мысалы 1 2 3 4. Мына жерге мен неге D-ны қоя алмаймын? Шарт орындалып тұр. AB 3, BC 5, CD 4. Сонда менде CD-ның ортасы мынеки, мына нүкте. AB-ның ортасы мынеки, мына жердегі нүкте. Осының арақашықтығын табуыма деген сияқты ойлауларыңыз мүмкін, иә? Бірақ мына жерде тұр тізбектелген деген сұрақ тұр. Демек осы тізбектелген үш кесіндіні дегендікте мен мына жерге D-ны қоя алмаймын. Яғни D осы орында тұрады деген сөз. Енді ары қарай кеттік. AB-ның ортасы мына жердегі нүкте 1 x деп қояйын. Ал енді келесі CD-ның ортасы мына жердегі нүкте бұл 1 y болсын. Енді сіздерден сұрап отырғаны осы x y кесіндісі қанша дейді. Енді ары қарай табуды өздеріңіздің еншілеріңізге қалдырдым. AB-ның 3 болатын болса, XP-ның қанша екенін тауып алуға болады. B-сы берілген, дәл сол сияқты C, Y-дің арақашықтығын тауып алуға болады. Сонымен бәрін қосып шығара саласыздар. Келесі бір нүктеде қиылысатын ен түзу жазықтықты неше бөлікке бөледі? Мен қарапайым мынандай бір нүктеде қиылысатын 3 түзуді көрсетейін. 1 бөлікке 2, 3, 4, 5, 6 бөлікке бөліп тастады. Демек, n түзуді 2, n бөлікке бөледі деген сөз. Ары қарай қиылысқан 2 түзу арқылы құралған 3 бұрыштың қосындысы 306 градусқа тең дейді. Олардың ішіндегі ең үлкен бұрыштың мәнін табыңыз. Енді қиылысқан екі түзу арқылы бізде пайда болатын 4 бұрыш бар екенін білеміз. Мінекей, мынау 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші бұрышы. Осының кез келген үшеуі бізде беріліп тұрыпты 306 градус екен. Мен енді мысалы мынау үшеуінің мәні 306 градус деп алсам, онда мына жердегі менде x бұрыш қалды. Барлығы менде 360 градус болады. Ендеше 360 градустан мен жаңағы 306 градусты азайтамын. Сонда менде 4, 5, 54 градус қалды. Яғни менде мына жерде x деген бұрышым 54 градус екен. Енді осылардың ішінде ең үлкені деп мына x деген бұрышымыз, яғни бұрыш 4, мына жерде бұрыш 2 мен тең, вертикал бұрыштар, иә? Енді мына бұрыш 3 бұрыш 4 екеуінің қосындысы 180. Сондықтан ең үлкені қайсы екенін енді өздеріңіз анықтай аласыздар деп ойлаймын. Осы сәулесі 120 градусқа тең болатын AOB бұрышының ішінде орналасқан дейді. Енді мен бір 120 градустық мынандай бір бұрыш салып қояйын. Осыға менде де осы деген сонда төбе нүктесі бізде O болып тұрдық. Енді мына жақтағы нүктеміз бізде C болып тұрғаны түсінікті, иә? Енді ары қарай кеттік. Келесі не болады?
Мен мынаны өшіріп тастайын. Берілгені бойынша енді сызбасын көрейік. Бізде жалпы мына жерде O бар екені түсінікті, мына жерде S бар екені түсінікті. Енді қараңыздар. A және B осы екеуінің біреуінде, бірақ қайсында B, қайсында A екенін қазірше анықтай алмай тұрмыз. Енді AOB бұрышы BOS бұрышынан 30 градусқа кем дейді. AOB AOS кем болып тұр. Демек, мынау кіші. Онда мына жақта A бар, и мына жақта B бар деген сөз. Және AOS бұрышы BOS бұрышынан 30 градусқа кем болса, онда дейді, оның мәнін тап дейді. Яғни AOS-ның мәні қанша? Осыны табу керек екен бізге. Енді AOS-ымыз X болды. Мынау мынадан 30 градусқа артық деген сөз, енді керісінше айтатын болса, онда мынау X қосылған 30 деген сөз. Енді ары қарай мына жерде нені сұрап тұрғанын түсініп отырсыздар. Мынаның барлығы бізде 120 градус болады тұғын. Енді сіздер осы X-ті анықтасаңыздар жеткілікті. Егер X-і байлас бұрыштардың біреуі екіншісінен 2 есе артық болса, онда олардың градустық өлшемдерін табыңыз. Ең алдымен сыбайлас бұрыш дегеніміз не деген кезде, бір түзудің бойындағы бірін-бірі 180 градусқа толықтырып тұратын бұрыштар. Мысалы, мына жерге келетін болсақ, мынау бір X деген бұрыш болса, мынау бір Y деген бұрыш болатын болса, осы екеуі қосындысы 180 болу керек. Яғни бірін-бірі жазық бұрышқа толықтай тұғын бұрыштар бізде сыбайлас бұрыштар болады. Енді айтады, мынау X болса, мынау Y-іңіз 2X-қа тең дейді, 2 есесі дейді. Енді осының өлшемдерін табу керек екен. Айтатынның бәрін айтып қойдым. Ары қарай жауабы сіздерден. Бұрыштары сәйкесінше 60-90 градус болатұғын AOB және COD бұрыштар арасындағы BOS бұрышының мәні 30 градусқа тең дейді. Осы сәулесі AOB бұрышының ішінде дейді. Ендеше AOD бұрышын табыңыз депті. Енді ең алдымен мен бітейін. Мына жерде O бар екені рас, мына жерде S бар екені рас. Ары қарай енді бізде былай қарай бір мынау менде A болсын, мынау менде B болсын. Енді айтады. Өйткені AOB-ның ішінде осы сәулесі бар деді ғой, енді COD бұрыштарының арасында дейді. 60-90 деген әңгіме бар. Демек, мына жақта мынандай бір D деген нүкте бар деген сөз. Мына жер 90 болу керек. Так. Сәйкесінше AOB AOB дегеніміз неке? Мына бұрыш. Мен осыны басқа түспенен жазып қояйын. AOB-ны басқа түспенен белгілейін. Мынау менде 60 градус екен. Енді мына жерді көріп тұрғандарыңыздай, бұл 90 градус болды. Ары қарай BOS бұрышының градусқа тең дейді. BOS. Мен BOS-ны тағы да басқа бір түспен жазып қояйын. Мынандай бір. Мынау менде 30 градус екен. Сұрақ енді AOD бұрышының мәнін тап дейді. Ол мынау үлкен бұрыштың мәні қанша дейді. Жалпы айтатын нәрсенің бәрін айтып қойдым. Мына жер 90 болса, мына жер 30 болса, демек мына жердегі бұрыштың қанша екенін тауып аласыздар. Бүйтіп
Белгілік бірден. Неге? Ең алдымен мұна бұрыштың қанша екенін табыласыздар. Енді мұна жер 30 болса, мынау мынаған дейін, қызылмен белгілеп тұрған 60 болса, онда мына жердегі бұрыш қанша? Соны табыласыздар. И одан кейін бәрін бір-біріне қоса саласыздар. Келесі есебіміз Дөңгелектің 10 шарбағы, 12 шарбағы бар деді. Екі көршілес шарбақтың арасындағы бұрышты табыңыз деді. Енді дөңгелек шарбағы бар деген мысалы великтің дөңгелегін көз алдарыңызға елестетіңіздер. Мысалы мен енді мына жерде 10-да емес, қанша шарбағы бар екен мен қазір санап жіберейін. 1 şarbağı 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şarbağı var. Şimdi karanlar. O 8 şarbağı var. Bolsa, osunun körşiles 2 şarbağının arasındağı buruştu. Men mına jedegi buruştu tabuğum gerek bolsa. Mınanın bärlığı mende kança bolatın? 360 bolatı. Şimdi mına mende kança bölüp tur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bölükü bölüp tur. Demek men qaytayım. 360'ı bölümün 8'ge. Sonra ana jerdegi buruştun meni şıqadı. 4'ten 1'e mende de 32. 4 qaldı 0 5. Aha. Mına örgeles 2'nin arasındagı buruş mende 45 gradus bolat dep tawıp alat eken. Sol sıyaqta ar qaray sizlerde mına 10 bolganda qancha bolat, 12 bolganda qancha bolat degende esepteb alasızlar dep ümittenem. Сонымен бүгінгі сабағымыз осы жерге дейін. Назарларыңызға көп рахмет. Келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар.